біз үй жағдайында бар заттармен тез дайын болатын фунчоза дайындайтын боламыз. Менің басқа да рецепттерімді көру үшін каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап отырыңыздар. Ол үшін қыздырылған табамызға майымызды құйып, ең біріншіден пиязымызды жақсылап қуырып аламыз. Сосын редькамызды қосамыз. Редьканы қолмен жіңішке қылып турасаңыздар да болады, немесе теркадан өткізсек те болады. Редька сәл жұмсарғасын, сәбізімді қосамыз. Енді редьканы қолмен турадым, ал сәбізді теркадан өткіздім. Енді дәмдеуіштерге көшеміз. Тұзымызды қара бұрыш және қызыл бұрыш қоссаңыздар болады, немесе паприка, болмаса чем-чем қоссаңыздар да болады. Барлығын жақсылап араластырып, тағы да қуырамыз орташа отта. Ал қуырылып болғаннан кейін өздеріңіз дәмін көресіздер. Қайсы татымаса, өздеріңізге ұнаған бойынша тұзыңыз, қара бұрышыңызды тағы да қоссаңыз болады. Барлығын араластырып алғаннан кейін соя тұздығын қосамыз. Өте көп қосып қоймаңыздар, себебі фунчоза қап-қара болып кетеді. Тағы да араластырып, орташа отта қуырып аламыз. Барлығын араластырып болғасын, табанның қақпағын жауып, орташа отта 10-15 минутқа қоямыз. Мінекей фунчозаның подливасы дайын. Енді фунчозаның өзіне кірісейік. Мен бағанан бері подливасын дайындағанша суымды қайнатып қойдым. Қайнап тұрған ыстық суға өзіміз көз мөлшерімен фунчозаны салып 15-20 минутқа қоямыз. Мен бір 5 минуттан кейін жұмсарғасын фунчозаны тура ортасынан пышақпен бөліп қоямын, өте ұзын болмас үшін. Сіздер енді піскен піспегенін ақырында вилкамен алып жеп көрсеңіздер болады. Дайын болған фунчозамызды подливаның үстіне салып, майы барлығы сіңетіндей әбден жақсылап араластырамыз. Салатымыз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді шығады, жақындарыңызды тәттілігімен қуантыңыздар. Егер сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.